Сәлем-сәлем, Сой рецепті каналына қош келдіңіздер. Демалыс күні отбасыңызды тәттімен қуантқыңыз келсе, міне сіздерге жаңа рецепт. Венгер ватрушкалары деп аталатын бұл бәліш сүзбеден жасалынады, өте жұмсақ, тәмі керемет болып шығады, ал арасына салынған сүзбелі салмасына лимон мен апельсин цедрасы салынғандықтан өте сонда керемет цитрусовый ноткасы болады. Сондықтан міндетті түрде дайынап көріңіздер. Қабырына керекті барлық ингредиенттер үйіңізден табылатынына сенімдімін. Ал олай болса бізге керекті заттар ұн, сұйық май, жұмыртқа, қант, ашытқы және де тұз. Және әрине жылы сүт керек болады, сүтімді қазірмен жылытып жатырмын. Қамырды жасау өте оңай, жай ғана барлық ингредиенттерді араластырып шығасыздар. Онымызды салып аламыз. Үстіне тұз, ашытқы, яғни дрожжи, қант, жұмыртқа, және де сүтімізді құямыз. Ал соңында сұйық майымызды құйып аламыз. Барлығын қасықпен немесе қолмен жақсылап араластырып, қамыр илейтін боламыз. Қамырды қолмен илегенді жақсы көремін, қамырмен жұмыс істегенді жалпы жақсы көремін. Жақсылап түйірсіз қамыр илейміз, қамыр жұп-жұмсақ болып шығады. Қамырымыз қолға жабыспайды, осындай болып шығады. Ал енді қамырдың бетін кес келген пленкамен жауып, жылы жерге 1 сағатқа қалдырамыз. Қамырымыз дайын болғанша сүзбелі салмасын дайындайық. Бізге сүзбе керек. Жұмыртқаның ағы, манны, каша, қант, ваниль ұнтағы, және лимон, және апельсиннің цедрасы. Негізінде тек қана лимон цедрасын қоссаңыздар болады, бірақ мен апельсиннің цедрасын қосып өте керемет шығатынын байқадым. Сүзбемізге қантымызды, манны кашамызды, барлық ингредиенттерді қосып аламыз. Және де погружный блендермен жақсылап бір келкі масса болғанша араластырамыз. Егер де сіздерде погружный блендер жоқ болса, негізінде сіздер миксермен жақсылап араластырып шықсаңыздар болады, бірақ әрине сүзбеде кішкене түйіршіктер қалады, бірақ ол ештеңе етпейді. Міне ашытылған қамырымызды дайын болды, қараңыздар қандай керемет болып көтеріліпті. Қазір бұл қамырды жаятын боламыз. Қамырымыз сонды өлпілдек жұмсақ қамыр болып тұр. Қамырмен жұмыс істегенде қолдарыңызды кішкене майдалап алуды ұмытпаңыздар. Қамырды кішкене қолмен, одан кейін оқтаумен үлкен төрт бұрышты етіп жайып аламыз. Қалындығы 1 сантиметр болса жетеді. Қамырымызды жайып болғаннан кейін бірдей төрт бұрыштарға бөлеміз. Бөлінген дайын қамырымызға жарты қасықтай салмадан салып, осылай етіп екі ұшын біріктіріп жақсылап басып бүгіп шығамыз. Ұштарын жақсылап қысып-қысып шығыңыздар, өйткені пісіп жатқан кезде кішкене ажырып кетуі мүмкін. Ватрушкаларымызды дайындап алдық осылай, ал енді жұмыртқамызға кішкене сүт қосып, бетіне жағып шығамыз. Әдемі реңк беру үшін. Міне, ватрушкаларымызды дайын болды, осындай керемет болып, жұмсақ болып шықты, ал арасындағы сүзбе салмасы өте дәмін ерекше етіп тұрады. Міндетті түрде отбасыларыңызға дайындап, отбасыларыңызды қуантып қойыңыздар. Барлықтарыңызға астарыңыз дәмді болсын. Каналымнан басқа да рецепттер таба аласыздар, сондықтан міндетті түрде жазылып алыңыздар. Сау болыңыздар!